Армысыздар, Жетісу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда Гаухар Мұса. Бас прокуратура үндеу жариялады. Маңызды мәлімдеме Нұр-Султан және Алматы қаласында жарияланған карантинге қатысты. Арнайы режим бойынша бірқатар шарамен уақытша шектеулер белгіленді. Орындамағандар әкімшілік жауапқа тартылады. 10 айлық есептік көрсеткіш айыппұл төлейді, немесе 15 тәулікке дейін қамаққа алынады. Ал төтенше жағдай кезінде билік өкілінің заңды талабына бағынбағаны үшін қылмыстық жауаптылық 2000 айлық есептік көрсеткіштен 2 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалады. Денсаулық сақтау министрлігі мен Ішкі істер министрлігі қызметкерлерінің заңды талаптарын сақтамағандар үшін де арнайы іс-шара қолданылмақ. Халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында азаматтардан өткізілген іс-шараларға түсінікпен қарауды, денсаулық сақтау министрлігі мен Ішкі істер министрлігі қызметкерлерінің заңды талаптарын сақтауды, оларға инфекцияны анықтау мен алдын алуға көмек көрсетуді сұраймыз. Полицияның осындай талаптарына бағынбаған үшін әкімшілік жауаптылық көзделгенін атап өтеміз. 667-ші бап бойынша 40 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл немесе 10 тәулікке дейін қамаққа алу, сондай-ақ санитариялық-эпидемиологиялық қадағалау органдарының нұсқаларын орындамағандарға 462-ші баптың 3-ші бөлігі бойынша 500 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл және санитариялық ережелер мен гигиеналық нормаларды бұзған үшін 5 миллион теңгеге дейін айыппұл төлеп әкімшілік жауаптылыққа тартылады. Қазақстанда барлық мекемелер мен ұйымдар қашықтықтан жұмыс істеуге мүмкіндігі болса, жұмысшыларын қашықтықтан жұмыс істеу режиміне ауыстыру керек. Бірақ ол қызметкерлердің еңбек ақысына ешқандай әсерін тигізбейді, дейді халықты әлеуметтік қорғау министрі. Біржан Нұрымбетов бүгін орталық коммуникациялар қызметінің алаңында төтенше жағдай уақытындағы мемлекеттік қызметкерлердің және жекеменшік кәсіпорындардың еңбек мәселесіне қатысты онлайн брифингді өткізді. Министрдің айтуынша, бұл жағдайда жұмыс тәртібі Еңбек кодексінің 138-ші бабындағы тәртіппен реттеледі. Жалақыны төлеу тәртібі өзгермейді. Сонымен қатар министр Нұр-Сұлтан мен Алматы қаласында басқа өңірлерден іссапармен келген немесе басқа себеппен келген азаматтар өздерінің үйлеріне, яғни жұмыс орындарына қайтуына мүмкіндік беретін болады, дейді. Жұмыс істеуге ауыстыруға мүмкіндік болмаса, жұмыс беруші шаралар Нұр-Сұлтан, Алматы қаласында жұмыс істеп жүрген, бірақ Нұр-Сұлтан, Алматы қаласының шеңберінен сыртында тұратын азаматтарға ол да мүмкіндік қарастырылады. Егер де жұмыс берушінің тарапынан жоғарғы мен айтқан бүкіл шараларды, қысқартылған жұмыс күні немесе жаңа ақылы демалысты беруге мүмкіндігі болмайтын болса, немесе қашықтан жұмыс істеуге, ондай жағдайда ол азаматтар өзінің жұмыс орнына Алматы, Нұр-Сұлтан қаласына келуге мүмкіндігі болады, ол қарастырылып жатыр. Оған арнайы жұмыс берушілердің тапсырысы бойынша әкімшіліктер тиісті рұқсаттама беретін болады. Басты талап қауіпсіздік. Коронавирус індетіне байланысты барлық мекеме ұйым басшыларына қызметкерлерінің 70% қашықтан жұмыс істеу немесе еңбек демалысына шығару туралы ұсыныс жасалды. Бұл коммуналдық қорғау және арнайы органдарға, сондай-ақ медицина қызметкерлері мен қаланың тыныс-тіршілігін қамтамасыз ететін басқа ұйымдарға қатысты емес. Жалпы карантин күндерінде облыста еңбек заңнамалары қалай сақталады? Жұмысшылар мен жұмыс беруші нені білу керек? Осы тұрғыда еңбек заңнамасының сақталуын еңбек инспекторлары бақылайтын болады. Облыстық басқарма өкілдері бүгін Жетісу медиа алаңында бақ өкілдерімен кездесіп, жұмыс берушілер мен жұмысшылардың еңбек кодексінің сақталуы жайлы кеңінен түсіндірді. Айтуларынша, елде төтенше жағдай жарияланғалы жұмысшылар тарапынан ешқандай шағым түспепті. Бүгінгі таңда облыстық еңбек инспекциясы бойынша басқармасына қызметкерлерден бүгінгі таңда арыз шағым келген жоқ, что қысқарту жүріп жатыр, болмаса неполный рабочий время, заңсыз жүргізіп жіберіп жатыр деп ондай шағымдар түскен жоқ. Ал егер түскен жағдайда заң аясында қысқартып жатқан жағдайда бір айлық өтемақысы төленбей хабарландыру уақытылы берілмеген жағдайда онда біз заңға сәйкес шара қабылдайтын боламыз. Еңбек кодексінің талабына сәйкес тексеру тағайындалады. Тексеру тағайындалғаннан кейін әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің талабына сәйкес шара қолданылатын болады. Қазақстандықтар қауіпсіздік мақсатында жол жүруден бас тартып жатыр. Жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамы және сату департаментінің директоры Алмас Айтпаев Нұр-Сұлтан және Алматы қалалары карантин режиміне көшуіне байланысты 9 мемлекетаралық пойыз, Қазақстан аумағында 7 пойыз бағыты қысқартылды. Елімізде жүретін пойыздар әзірге штаттық режимде жұмыс істеуде. Бұл мәселе қазіргі уақытта үкімет деңгейінде қаралып жатыр, дейді. Жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамы маркетинг және сату департаментінің директоры Алмас Айтпаев. Айтуынша, еліміздегі Қазақстан темір жолы кассаларының саны 230, олар тегіс
тәулік бойы күшейтілген жұмыста істеп жатыр. Атап өтерлігі, қайтарылған билеттер саны тәулігіне 11-12 есеге өсіпті. Мысалы, өткен тәуліктерде 7000 билет қайтарылса, қазір күніне 80000 билет қайтарылып жатқан көрінеді. Жолаушылар билетінің ақшасы толық көлемде қайтарылады. Әлемде дүрліктірген індеттің өршуіне байланысты туристік нысандар да жұмысын уақытша тоқтатты. Мемлекет басшысы пәрменмен 235 турист демалысын үзіп елге оралды. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігінің тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау комитеті ресми мәлімдеді. Қазақстан азаматтарын қайтару үшін кезектен тыс 17 рейс ұйымдастырылған. Жалпы қазіргі таңда 13 мемлекетте 4000-ға тарта қазақстандық турист демалып жатыр. Сақтық шаралары Алматы облысында да дереу қолға алынды. Аймақтағы ел барып тынығатын 130-дан аса демалыс орны жабылды. 259 нысан бүгінгі күні хабарлама берілді. Оның ішінде 138 бүгінгі күні жұмысын тоқтатып тұр. Бұл нысандардың барлығы жыл бойғы нысандар болып есептеледі. Сондықтан қазір уақытта жұмыстарды 138 тоқтатты. 138-нің ішінде Ұйғыр ауданындағы 50-ге жуық ыстық су көздеріндегі демалыс орындары. Қазір үкімет тарапынан бір қатар жеңілдіктер, салық жағынан жеңілдіктер қарастырылып жатыр. Сонымен қоса субсидиялау барысы қазір қарастырылды. Талдықорғанда залалсыздандыру жұмыстары басталды. Бұл COVID-19 инфекциясының алдын алу мақсатында. Мұндай шара енді күнделікті Талдықорған көркейту жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен жүргізіледі. Әсіресе қала аумағындағы адам көп жүретін алаңдарға, скверлерге, тротуарларға және аялдамаларға дезинфекция жасалып тұрады. Залалсыздандыру жұмыстарына арналған қоспа адам денсаулығына ешқандай әсер етпейді. Себебі гипохлорид натрийдің жағымсыз есімен зияны жоқ. Айта кетейік, бұл жұмыстар арнайы техниканың көмегімен іске асып жатыр. Бүгінде қаладан мұндай жаңа машинаның төртеуін кездестіруге болады. Үлкен техникалар жүре алмайтын жерлерге кіріп, белгіленген жерлерді жуып шайып шығуға мүмкіндігі бар. Сыйымдылығы 1,8 тонна. Кешеден бері біздің мекеме, Талдықорған көркейту мекемесі, қала аумағын, площадьтарын, скверларын және адам жүретін тротуарлар, аялдамаларды дезинфекция жұмыстарын бастады. Дезинфекция жұмыстарына гипохлорид натрия қоспасын қосып отырмыз. Суға қосып жұмыс жасаудамыз. Бұл жұмыстар көп жүретін жерлерде екі рет, аз адам жүретін жерде бір рет күнделікті жұмыс жасалады. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев медицина мамандарына алғыс білдірді. Коронавирусты анықтау, науқастарды емдеу және вирустың одан әрі таралмауы үшін аянбай еңбек етіп жатқан дәрігерлерге алғыс айтамын. Үкімет осындай қызметкерлерге сыйақы беру шараларын қабылдайды деп жазды мемлекет басшысы Твиттерде. Соңғы мәлімет бойынша елде COVID-19 жұқтырған адам саны 35-ке жетті. Денсаулық сақтау министрлігі баспасөз қызметінің ақпарынша коронавирус тағы екі адамнан анықталды. Бірі Стамбул, екіншісі Мәскеу қаласынан Алматыға ұшып келген. Жалпы қазіргі сәтте қауіпті ауруға шалдыққандардың 17-сі Алматы, 18-і Елордада тіркеліп отыр. Біріншісі 1998 жылғы студент қыз бала Стамбул Алматы ұшағы бойынша Алматыға келген болатын. Екінші азамат 1974 жылғы әйел адам. Ол да бізге Мәскеу арқылы келген 10-шы наурыз күні. Әлемді әуре сарсанға салған тәж тажалды бүгінгі күні 202277 адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, қауіпті кеселден 82813-і сауығып қатарға қосылыпты. Ал індет 8010 адамның өмірін жалмаған. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 14000-нан асып тұр. Мәліметтер тіпті сағат сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 155 елде тіркелген. Негізгі ошағы аспанасты елі. Италия, Иран, Испания мен Францияда да өршіп тұр. Ал көрші Қырғызстанда 3 жағдай тіркелсе, Өзбекстанда дерт жұқтырғандар саны 13-ке жетті. Францияда жағдай ушықты. Бүгінде дертті жұқтырғандар саны 7700-ден асты. Эпидемия басталғалы 75 тұрғын көз жұмған. Бұл туралы жергілікті билік мәлімдеді. Айтуларынша қаза болғандардың 7% 65 жастан төмендегі науқастар. 5000 адам аурудан сауығып, кейбірі үйлеріне карантинге жабылған.
Ал Германияда коронавирустың жаңа типін жұқтырғандар 9367-ні құрап отыр. Соңғы деректерге сүйенсек, ауру салдарынан 26 неміс көз жұмған. Коронавирус таралған Қытайдың Ухань қаласы дәрігерлері европалық ақ халаттылар дертке қарсы күресте біздің қателіктерді қайталап отыр дейді. Айтуларынша бұл мәселеде науқастарға қарайтын медициналық қызметкерлердің қауіпсіздігіне баса назар аударылмай отыр. Осының салдарынан дәрігерлер мен медбикелер арасында ауруды жұқтыру деңгейі көтерілген. Мәселен, қаңтарда Уханьда ақпарат дұрыс таратылмай, мыңдаған дәрігер дертті жұқтырып, 46-сы көз жұмған. Сондықтан әлемде бұл сала мамандарын қорғау керек дейді. Айта кетейік, елде аурудан 3237 адам көз жұмды. Ирандық ғалымдар коронавирустың жаңа түрін емдеуге арналған дәрі ойлап тапты. Ол өкпенің жедел қабынуы және созылмалы ауруларын емдеуге арналған. Олардың мәліметінше бұл препаратты қолданған науқастардың 40% 4 күн ішінде емделіп, үйлеріне қайтарылған. Бүгінде бұл елде тәж вирусынан 9888 адам көз жұмған. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Мегаполис маңындағы тұрғындар назарына бүгін алып шахар Алматыға кіріп шығу тоқтатылады. Дегенмен азық түлік тасымалдаушыларға қалаға кіруге рұқсат. Осы тұста Алматы әкімдігі қай базарлардың тұрақты жұмыс істейтінін хабарлады. Жалпы қалада 22 базар бар, оның ішінде 6 азық түлік базары штаттық режимде жұмыс істейді. Олар Жұлдыз, Барыс 4, Береке, Қарасу, Саудагент, Ақбұлақ базарлары. Сондай-ақ қаланың 17 әмбебап базарындағы азық түлік қатарлары ашық тұр. Олар Тастақ, Кәрім, Ақсай 3, Арыстан, Сарарқа, Орбита, Айнабұлақ, Сәлем, Верненский, Көк базар, Таусамалы, Барлық, Мехлениса, Түрксіп, Керуен, Алматы 1, Жетісу, Семиречи жұмыс істейді. Ал Алматының 29 азық түліктік емес базарлары мен барахолка карантинге жабылуда. Облыс орталығында бір ай ішінде 69 қылмыс тіркелген. Бұл ақпаратты Талдықорған полиция бөлімінің қызметкерлері жариялады. Құқық бұзушылықпен күресу үшін тәртіп сақшылары жаяу патруль режиміне көшкен. Айтуларынша, бұл тәжірибенің нәтижесі де жоқ емес. Қоғамдық орындарда және көшелерде қылмыс айтарлықтай азайған. Оған статистика дәлел. Өткен айда 134 жағдай анықталған. Бұл бұрынғы көрсеткіштен 2 есеге көп. Айта кетейік, полицейлер өз учаскелерін патрульдеу кезінде азаматтармен белсенді профилактикалық және үгіт жұмыстарын жүргізді. Оларға пәтерлер, қалта және автомобиль ұрлықтарының алдын алу бойынша пайдалы кеңестер жазылған ақпараттық парақшалар таратылады. Талдықорған қаласы бойынша 150 патруль бағыты жасалып, қазір уақытта 60 бағыт 180 қызметкермен жабылды. Қызметкерлер патруль бағытта жүру барысында уже 172 хаттама толтырылып, әкімшілік хаттама толтырып, 20 шақты адам мет атқырғыша жабылды. Бүкіл магазиндерге кіреді, магазиндер жанармай станцияларына кіреді, кіріп, со, ескертіп, қала тұрғын азаматтарын ескертеді. Қазақстандық кәсіпқой боксшы Жәнібек Әлімханұлының 28-ші наурызға жоспарланған жекпе-жегі өтпейді. Алматы облысының тумасы сол күні американдық Дмитриус Баллардпен рингке шығу керек болатын. Осы және өзге де спорт жаңалықтары келесі бейне материалда. Құрлықты хоккей лигасында өнер көрсетіп жүрген Елорданың барысы шығыс аймағы бойынша жартылай финалға жолдама алды. Қазақстандықтар Майнтагордың Металлургын 5 кезеңге созылған бәсекенің 4-теуінде жеңді. Отандық клубтың кезекті қарсыласы Новосібірдің Сібір командасы болатын. Алайда бұл ойын кейінге шегерілді. Кездесу сериясы Нұрсұлтан қаласында наурыздың 17-сі мен 19 күндері өтуі тиіс еді. Қазақстан футбол одағы COVID-19 қатерлі індетінің таралуының алдын алу үшін барлық жарысы тоқтатты. Футболдан Қазақстан чемпионаты, Қазақстан кубогы, 1-ші лиганың және 2-ші лиганың матчтары 16-ші наурыздан 15-ші сәуірге дейін енгізілген төтенше жағдайға байланысты бір айға шегерілді. Матчтардың өтетін күндері туралы шешім кейінірек қабылданады. Футболдан биыл жазда өтуі тиіс болған Европа чемпионаты 2021 жылға шегерілді. Құрлық бәсекесі бұған дейін Мюнхен, Лондон, Амстердам, Баку, Дублин, Рим, Санкт-Петербург, Бильбао, Бухарест, Будапешт, Копенгаген және Глазго қаласында ұйымдастырылады деп жоспарланған еді. Қытайда тараған коронавирустың салдарынан әлем елдерінің көбінде спорт жарыстары, футбол чемпионаттары тоқтаған. Биыл шілде соңында басталатын Токио олимпиадасына қатысты әлі нақты шешім шыққан жоқ. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу ақпараттар қызметі. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.